13 жасар цирк артисы Таисия Демидованың әуеде қалыптап жасаған ерекше өнерін Монте-Карлода өткен 46-шы халықаралық фестивалінде қазылар алқасы жоғары бағалап, қола жүлдені жеңіп алды. Бұл әйгілі Оскар кино марапатымен тең түсетін цирк өнеріндегі ең беделді марапаттардың бірі. Бұл ең беделді фестивальдердің бірі. Оған қатысудың өзі өте қиын. Осы жолы 13 мемлекеттен 80-ге жуық цирк әртісі сайысқа түсті. Қола жүлдені ұтып алған кезде қатты қуандым. Өзімді тіпті бақытты сезіндім. Болашақта Канададағы Дюсалей циркінде жұмыс істегім келеді. Таисияны 5 жасынан цирк өнеріне баулыған Ольга Демидова. Ол Таисияның анасы әрі жаттықтырушысы. Бұл салада 30 жылдан бері қызмет етеді. Цирктің жас әртісін Монте-Карлодағы байқауға қатысуға себепкер болып, бір жыл бой үздіксіз дайындаған. Өткен жылы фестивальге өтініш бердім. Кейін қызымды осы байқауға шақырды. Екі қойылым көрсетті. Таисия Хула Хуапа мен Эквилибр нөмірін көрсетті. Бұл қойылым өте күрделі. Техниканы аса қажет етеді. Бүгінде Қазақ мемлекеттік циркінде 214 адам жұмыс істейді. Оның 120-сы цирк әртісі. Барлық халықаралық фестивальдерде біздің әртістеріміз жүлделі орын алып жатыр. Ол жағынан қола болсын, алтын болсын, жаңа Таисия қызымыз осы 90 айында өткен жылдың Твер қаласында өткен балалар арасындағы фестивальде гран-при бас жүлдені жеңіп алған болатын. Соның арқасында Монте-Карлоға шақыртып алып, осылай біздің әртістеріміз қазіргі таңда ішкі нарық демек бүкіл әлемдік деңгейде қазақ цирк өнерін көрсетіп, Алматы циркін Қазақстан туымен шығып жүрген әртістеріміз бар. Айта кетейік, өткен жылы Алматы циркінің әртістері алғаш рет Бейжің халықаралық акробатика мектебінде және Ресей театр өнері институтында кәсіби біліктілігін шыңдап қайтты. Сондай-ақ соңғы 35 жылда алғаш рет цирк ұжымы Душанбе мен Тбилисиде өнер көрсетті.